кейінгі жылдары шипалы қолмен шуақ силайтын ақ желенді абзал жандарға деген құрметтің азайып кеткендігі жасырын емес осыған орай еліміздің бар аймағында рахмет сізге дәрігер деп аталатын шара өтуде Ондаған мақсат дәрігерлердің беделін көтеру қарағанды облысындағы кардиология орталығында әр жыл сайын үш мыңнан астам ота жасалатынын көпшілік біле бермейді заманауи қондырғының көмегімен әрі дәрігерлердің шеберлігінің арқасында аса күрделі операцияның соңы науқастардың барлығы сауығып кетеді дейді орталықтың бас дәрігері оған біздің аймақтағы тілшіміз ардақ асылханұлы да көз жеткізіп қайтты жасы алпыс талқымдаған түлкібай құлманов жезқазған қаласынан келіп ем алып жатыр мысты шаһардағы кем байыту фабрикасында отыз жыл еңбек еткен ол кейін денсаулығына байланысты зейнетке шығады 14 төрт жыл бойы жүрегіндегі сырқат жанына маза бермей келеді Дәргерлердің шешімімен бірер күн бұрын оған операция жасалып сәтті аяқталды жақын күндері үйіне қайтарылмақ бір ай емдеп операция қазір өте жақсы Енді өте жақсы мамандардың бәрі біледі білгіш жоғары мамандар екен мен ойлайдын шетелде ғана бар ғой қалай жетеміз деп шетел емес өз қазақстанмз оның ішінде өзіміздің өзіміз бар қарағандыдағы кардиологиялық орталықта жылына бес мыңға жуық адамға дәрігерлік көмек көрсетіледі екен өткен жылы үш мың адам операциядан соң сауығып шықса биыл жыл басынан бері жүз жетпіс тоғыз науқасқа ота жасалған соңғы жылдары туа бітті жүрек дертіне шалдыққан бүлдіршіндерге де операция жасалуда мамандардың айтуынша жүрек қан тамырлар жүйесі ауыратындар арасында өлім 16 пайыз пайызға азайған все эти больные у нас оздоравливаются с хорошим эффектом операция жасаған науқастардың түгелі сауығып кетеді біздегі дәрігерлердің барлығы өз ісінің білгірі израиль польша германиядағы алдыңғы қатарлы клиникаларда біліктіліктерін шыңдаған қондырғыларымыз да заманауи келешекте біз жасалатын операциялар санын ұлғайтуды жоспарлап отырмыз науқастарды дер кезінде анықтап оларға көмек көрсету біздің басты мақсатымыз статистикалық деректерге көз жүгіртсек әр күн сайын жарты миллионға жуық адам дәрігерге қаралып жеті мыңнан астам сырқат ауруханаға жатқызылады екен сондай ақ тәулігіне мыңнан астам ана дүниеге сәби әкелсе екі мыңға жуық науқасқа ота жасалады осыған қарап ақ дәрігерлердің мойнындағы жауапкершілік жүгін шамалай беріңіз сондықтан абзал жандарға көрсетілетін құрмет те лайық болуға тиіс ардақ асылханұлы василий савкин әсет асайынов қарағанды облысынан